Және хабарымыздың соңында тағы бір ақпар. Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауданында жаңа спорт кешен ашылды. Шалғайдағы Науал ауылының балаларына енді дзюдо, еркін күрес, футбол сияқты спорт түрлерімен айналысу үшін қолайлы жағдай жан-жақты жасалып отыр. Бұрын бос тұрған нысанды ауылдан шыққан білекті азаматтар мен тұрғындар туған жер бағдарламасы бойынша бірлесіп қалпына келтірген. Күрделі жөндеу жұмыстарына 23 миллион теңге жұмсалыпты. Бұл ауылдан түлеп ұшып, ел біріншіліктерімен Азия, Еуропа, әлемдік додаларда жүлде алған спортшы көп. 35 жылға жуық ауыл балаларын жаттықтырып келе жатқан Дәулет Қазбек жаңа спорт кешені барлық талапқа сай екенін айтады. Қазір мұнда 150-ден астам оқушы спортпен шұғылданып жүр. Бұрынғы поштаның артына аты естейді, сол залда дайындаған басынан бастап. Одан да бір талай жаңа үлкен қайтып отырған балалар шыққан содан. Ал екінші содан кейін мына Науал орта мектебін дайындап жүрдік. Ең керек балаларға тазалық қой біріншіден. Дайындалғаннан кейін жуынатын үш бөлме жуынатын кабиналары бар, душевой. Одан кейін зал өте жылы қыстың күні таза.